Sori Kamal, Kamalım ay. Ақын әрі композитор Арман Қайназар. Дәл қазір қайда? Жағдай қалай? 3-4 күн бұрын өліп қалды. Соңы немен тынды енді? Анау магазиннің тура прям магазиннің алдында өліп қалған ғой. Сондай кесіп жүрген бомж дедіңіз ғой. Бомж деп ойладым. Солай деп ойладым. Аяғының саусағы іріндеп кеткен. Бір ай жүретін болса, не ананың аяғын кеседі. Сырласып, әңгімелестіңіздер ғой. Айтпа, мен 3 айдан бері далада қолым жатырмын ғой. Уже 10 жыл болды ғой көшеде жүргеніме деді. Тәлі қарақат, Абай Бегей, Ұлықпан Жолдас баттарын атап түстерін түстеп отыр, иә? Иә, иә. Осындай бір иттік жасады дейді. Аншылар бар ғой. Бұл кісіні бағаламаған ғой айтқанда. Айтсаңшы енді бір екі үшеуін айтыңызшы. Қарақат туралы, жаңағы Ұлықпан, болмаса тағы Абай Бегей, оның ішуіне әншілердің жаңағы өнерін бағаламау, жаңағы өлеңін бағаламау сол себепті бұл ішіп кеткен. Арман Қайназаровтың отбасы бар ма негізі? Бала шаға отбасы. 4 баласы бар, әйелі бар. Әйелімен тұрмайды, олар ресми ажырасып кеткен деп айтты енді. Армысыз көрермен, бүгін бізде кезекті сұхбат. Естеріңізде болар, соңғы кездер әлеуметтік желіні жиі шулатып хитке айналған ақын әрі композитор Арман Қайназар. Арман Қайназар. Арман Қайназар. Сон YouTube-қа жазып көріңдер адамдар. Осы братан айтады екен сол өлеңдерді. Арман Қайназаров деген. Иә, дәл осы жігіт естеріңізде болар. Дәл қазір қайда? Жағдай қалай? Біз осы Арман Қайназаровты көшеден тауып алған Тимур есімді жігітпен сұхбаттасамыз. Кеттік. Тимур, жалпы Арман Қайназаровпен таныстығыңыз қалай басталды? Қалай тауып алыпсыз? Көшеден таптыңыз ба әлде қалай? YouTube каналға кіріп, өзім YouTube каналым бар, соны кіріп көрейін деп кіріп қалсам, жаңағы Арман Қайназаровтың жаңағы остановкада жатқан жерін бір бала түсірген екен. Сөйтіп соны көрдім де, ол мынандай адамдар қараңдар, бұның жаңағы жатқан жері мынандай қор болып жатсың ғой дегенді көрдім де. Содан кейін жайлап қарасам, осыдан 6 ай бұрын түсірілген екен де, ол күзде түсірілген ғой енді. Сөйтіп мен барма жоқ па деп күдіктеніп тұрдым да, негізі барма, ол қазір қақта жүр, кім біледі дедім де, сразу шаңыраққа қарай бардым. Барсам остановкада жерде кәдімгі топырақтың үстінде отыр. Сосын мен арманмен сөйлестім де, жайлап тұрғызып алдым. Сен кімсің деді маған. Енді басында кішкене не қылмады, қабылдамады. Қабылдамады, иә. Жартысында. Иә, жартысында. Сөйтіп кейін әйтеуір акиматтың алдында мынандай скамейкеге отырғызып бір жарым бір сағаттай сөйлестік екенбіз. Маған біраз әңгімелерін айтты, мұны айтты, осындай осындай мен композитормын, мен осындай ән шығарған, пәлен деген әншілерге ән шығарып бергенмін деп әншілердің бәрін көрсетті. Вообщем алдап сұлдап ол жерде, ол мас жүрмейді, көнбейді, ештеңке көнбейді. Сосын алдында мен оны баняға қарай алып келдім ғой. Сөйтіп 3-4 баняға бардық қой, ешкім қабылдамайды, кіргізбейді. Апарам айқай шу ана жерде, сен мына бомжды нағып алып келдің, мына бешті нағып алып келдің, бұл жерде нормальный адамдар жүр, бұл ауру ғой бұл. Ертең адамдарға ауру жұқып кетсе не болады? Общий баняға кіргізбей қойды. Сосын частный баняға барып сол жерде сөйлесіп, баняға кіргізіп оны, короче, ағаға айттым, сіз мынаны жуындырып берсін, мен сізге ақшасын төлеймін дедім. Сөйтіп ол кісі ішке кіріп ананы жуындырды. Ошым өзі жуына алмайды, анау мүмкін емес, ішіне кіріп отыра алмайды. Кафеге апарып тамақтандырды мені. Шыны керек енді тамақ ішпеген қанша күннен бері, ыстық тамақ ішпеген жаңағы 3 күн болды тамақ жемегелі. 3 күн болды. Мен қазір гостиница алайын, қазір сен тұра тұр осы жерде деп не қыламын. Сөйтіп сөйтсем жоқ, гостиница емес, мен далада ұйықтай беремін деді. Мен 3 айдан бері далада қолым жатырмын ғой, уже 10 жыл болды ғой көшеде жүргеніме деді. Сосын мен айттым, ол болмайды ол деп, сөйтіп гостиницаға кіргіздім. Гостиницаға отырып 3:30-ға дейін ұйықтамады ғой. Түнгі? Түнгі 3:30-ға дейін ұйықтай алмады. Ұйықтағанның өзінде де демала алмай жатты да жаңағы. Демалу қиын, өте қиын. Былайша айтқанда әбден араққа салынып кеткен, иә? Арақ болғанда айтып тұрмын ғой бір. Енді бұл Алла тағаланың құдіретінің күші ғой енді. Негізі мені жіберіп отырғанда Алла тағала ғой, бір ай кешіккенде мүмкін ол адам уже жоқ еді. Өліп қалар ма еді? Өліп қалуы мүмкін еді бір айдың ішінде примерно, потому что уже аяғының саусағы іріңдеп кеткен. Аяғының саусағы іріңдеп кеткен? Аяғының саусағы іріңдеп кеткен. Бақайлары? Мынау тырнақ бар ғой, тырнақ қайырылып ішіне кіргенде ол уже іріңдеп кеткен. Гной. Жаңағы баняға апардық қой,
Sonda ana kısa sıktı o. Sonda kadınma değil bana. Kok kumbe karınların da çıktı o. Ayesli soğumayın, soğuydu. Bir ay yürütüm olsa niye ananın ayağın kesed? Ne bulmasa, şimdi kim bilet? Onun özü de aytı da, erkeğin özü de aytı. Benim kasımda 90 yıllık bala bar et dedi. Osu 3-4 gün burun ölüp kaldı dedi. Bu mınandı o. Bu şikelik şikenin giyin, bunlar da uzu şu gerek bulup da başka variant yok. O magazin yerde açılmaya kalsa, azanda ölüp kaldı. Ana o magazinin, tura prem magazinin altında ölüp kaldı. Kasındağı jürgün dosu, kasındağı jürgün dosu, magazinin prem altında ölüp kaldı. Сөрдегі анау продавистерді, жаңа магазиндегілерді айтып отырды. Балам, сен осыған көмектесші, мынаны алып кетші, мынау атақты адам негізі, бірақ өзі қор болып жүр. Білмеймін неге екен, өлең айтады осы жерде адамдарға, сөйтіп ақша жинайды, сөйтіп ішеді, сөйтіп жүрді. Уже гостиницадан кейін, азанда уже тұрсақ, бізге маған уже 3-4 адам звондап қойыпты. Мен Арман Қайназаровтың інісімін деді. А оған дейін мен оны бездомный, кәдімгі жүрді ғой, я, бичтер бар ғой, жүрген, бездомный адам, ішкімі жоқ. Сондай. Сіз кесі жүрген бомж дедіңіз ғой. Бомж деп ойладым. Солай деп ойладым. Үткен сондай состояниеде жүрді ғой. Солай ойладым. Жана бір сөзіңізді айтып қалдыңыз ғой, ертесінде інісі, туған інісі звондады деп. Туған. Туған інісі хабарласты. Олар сонда осы уақытқа дейін таппай жүрген бе, әлде керек қылмаған ба? Бұл жерде мынандай ғой, туған інісі де, бауырлары да жаңағы бәрі біраз көмектескен енді. Туған бауырынан артық ештеңе жоқ қой. Туған бауыры шырылдап атыр ғой енді, көмектестім, барын істедім, үйден қашып кете береді, жаңағы жатқызатын жерге жатқыздым, 7 жыл болды емдетіп атқаныма деді, ешқандай результат көрмедім деді, емдетіп шығарам деді, үйіне апарам, қайтадан ішіп кетеді деді, емдетіп шығарам қайтадан. Ол ондай емес, бұйырды мынандай да, оны емдете бергеннен толқы жоқ, оның жан дүниесін емдеу керек те бірінші. Оның рухани. А, рухани емдеу керек те оны. Оны қазір сен барып апарып, тағы да апарып жатқызып, тағы да система, тағы да укол сал, одан түк шықпайды да ол. Бір айдан кейін, екі ай шыдайды, екі айдан кейін қайтып шығып кетеді ол. Оған поддержка беретін адам, қасында жүретін адам, жаңағыдай оны қолдайтын, постоянно халықтың жаңағы қошеметіне бөленіп жүріп, вот сондаймен тоқтатасың да оны. А былай ол қазір бірден оны тоқтата салам, апарып емдетемін да, укол салдырамын да, сонымен арақты қоя салады деген ол бос әңгіме да ол. Яғни арақты қойдыру оңай шаруа емес, оны інілері де айтып отыр, иә? Оңай емес, иә. Ол өз інілері де бәрі мойындап отыр ғой оны. Оны талай жерге апарып жатқыздық, балалар да айтып отыр, талай жерге апардық. Ешқандай мүмкіндік болмады, қашып кете береді, үйден шығып кете береді деп тұр ғой. Әйтпесе көмектеспеді емес ол, бауырлары көмектескен. Бауырларында кінә жоқ. Бауырларында ешқандай кінә жоқ, олардың бәрі көмектескен. Өткенде енді әлеуметтік желіде TikTok-та әсіресе тарады, Арман Қайназаровтың інілерінің тарапынан сізге бір реніш, сотқа берем деген сияқты бір аудио жазбалар болды, иә? Оны сіз әлеуметтік желіге жүктедіңіз. Бұл қалай сонда? Не дейді олар, қалауы не? Видеоның бәрін өшір деп жатыр, иә? Иә, иә. Мен бұл жерде жалған ақпарат біреулер оған жеткізді ма, или бір жаңа қасындағы адамдар дұрыс айтпады ма, жаңа мені қаралады ғой. Ойбай, бұл короче әншілерден ақша бермей қойыпты деп Тимур ақпарат таратты деді ғой. Ол вообще адамның ойына келмейтін нәрсе да. Мен ол әншілер Арманды алдап кетіпті, әншілер Арманға ақша бермей қойыпты деген сөз мен тарапымнан вообще шыққан емес. Жоқ, сотқа берем деп ашық айтып отыр ғой. Не болды соңы? Содан шықты. Сол жаңағы ақпаратты әншілерге таратыпсың, бүйтіпсің, сүйтіпсің дегеннен шықты бұл әңгіме. Сосын мен айттым, мен қай жерде айттым, кан қай жерде видеом бар, мен көрсетші маған, мен айтқан жерімді, мен айтпағанмын өйтіп дедім. Сөйтіп едім, короче сен деді, Арманды түсірген видеолардың бәрін өшіресің деді. Өзінің туған інісі хабарласты. Ол біз кеш түнде ғана нормально сөйлескен болатынбыз. Түнде екеуміз сөйлесіп бәрі нормально шешті екен, и азанда тұрсам жаңағы голосовой сообщение келіп тұр. Сен бүйтіп айттың, сен сөйтіп айттың, мен сені сотқа беремін деп осылай жазып жіберді. Соңы немен тынды енді? Соңы немен тынғанда басылды қазір, ол әшейін просто әңгіме болды, айтылды, бірақ ешқандай сот, ештеңе берілген жоқ. Просто ол бәрі дұрыс. Осы жерде бірден сұрай кетейінші, ол кісі өзі неге бұндай ішкілікке салынып осындай күйге түскенін айтты ма? Бір сырласып әңгімелестіңіздер ғой. Айтты. Бұл жағдайға түскен себептерін айтты. Короче, былай болған, бұл ән шығарады негізі,
ән шығарып жүрді, әншілерге бәріне ақша жаңағы ән беріп, ақшасын алып атады. Бұған ешқандай әншілер қарыз емес жалпы негізі. Жаңағы ол ақпарат, дұрыс ақпарат емес, әншілер қарыз екен деген. Әншілердің бәрі ақшасын төліп, әнін алған. Ешқандай қарыз емес. Бұл бір жақсы ән шығарады. Енді маған ол атын айтқан жоқ. Бірақ бір әншіге апарып ұсынады. Ол кезде ішіп жүрген уақыты. Енді іші бастап атқан уақытысы. Сол кезде әнді бір әншіге апарып береді. Ол ән көретті. Ана әнші алатты, айтады, мен саған $50 берем дейді. Сонда әннің бағасын түсіріп тастайды ғой үшін. Сен енді ішіп жүрсің ғой, әреке. $50 болса да ақша ғой саған, бере салсай маған дегенге келтіреді әнші. Әлгі әнші. Мен сосын мен айттым, е, ол әншінің атын айтсайшы десем, жоқ, біз ол кісімен жақсы араласып жүрген кісі еді. Сол көңілім қалды дейді. Сонда менің әнімді бағаламады дейді. Көрдіңіз ба? Сонда өзіңіз ойлаңызшы, $50 дегенің бір қазір 17,000, сол кезде 130-дан болған дейді доллар. Сонда 7,000 теңге де. Сонда біз Қазақстанда, сонда біз композитор ең мықты, мысалға ән шығаратын азаматтардың бағасын түсіріп тастағанбыз да. Көрдіңіз ба? Содан ол алады да айтады, короче, мен саған дейді $50 әнімді сатқанша дейді, одан ше мен үйге апарып қойып қояйын дейді, мен саған сатпаймын дейді. Алсаң $1,000 дейді, алмасаң сатпаймын дейді. Содан мен өзің біл дейді. Содан бастап бұл ішеді ғой. В общем, мен ешкім бағаламайды екен, типа мен әнімді сата алмасам, $50 болып жатса не қыламын дейді. Короче, қайтем өнерде жүріп дейді ғой. Өнерде жүріп не қыламын, мен не істеймін өнерде жүріп, сонымен ішеді ғой бұл кісі. Жаңағы әншінің осындай бір іс әрекеті, төмен бағалауы одан сайын ішуіне кішкене болсын септігін тигізген ғой. Тигізген, иә. Бұл жерде, иә, бұл жерде оның ішуіне әншілердің жаңағы өнерін бағаламау, жаңағы өлеңін бағаламау сол себепті бұл ішіп кеткен. Енді мен білмеймін қай әнші екенін, бірақ бір екі әншілерге өлең жазып берген екен, артынан жүгіріп жүріп, в общем, ақшасын зор қалған ғой. В общем, әншілер бар ғой. Бұл кісіні бағаламаған ғой, былай айтқанда. Енді бізге анығы, өзі де видеода айтады ғой, Қыдырәлі Қарақат, Абай Бегей, Ұлықпан Жолдасов деп аттарын атап түстерін түстеп отыр, иә? Иә. Түстерін түстеп отыр, бәріне ән жазған. Бұл кісіде қазір 35 ән тұр өзінде. Жарыққа шықпаған. 35 әні тұр. 35 әнінің бәрі мықты. Бәрі жақсы. Мен бір 5-6-ауын көрдім, бірақ бәрін оқып шығамын. 5-6-ауын маған көрсетті, сол жерде отқанда. Ертесінен кішкене ес жинады ғой. Сол кезде көрсетті. Мен көріп шықтым бәрін, әндерін бәрі жақсы. Енді соны шығарып, ары қарай соны дамытатын болса, ол жерде үлкен ақша ғой. Бұл жерде жаңағы араға түсіп жатқан адамдардың бәрі ақша үшін араға түсіп жатыр ғой. Неге десеңіз, оның бір әні 2 миллион, 3 миллион болуы мүмкін. Енді есептей беріңіз ана жерде. 35 әнің қанша болады? 2 миллионнан, 3 миллионнан есептегенде әні сөзі 3 миллионнан, қазір 2 миллионнан кемі жоқ. Содан есептеген кезде ол жерде бірталай ақша жатыр. Бірталай ақша жатыр ғой. Бұл жерде мәселе оның денсаулығы, оның жаңағы халықтың алдында шығуы оларға маңызды болып тұрған жоқ. Қазіргі таңда хит болып тұрған кезінде оның әнін сатып қалу керек болып тұр ғой, болды. Оларға жоспарлары да енді жаңағы қасында жүрген азаматтардың. Бұл өзі негізі ақындар өзі кішкене андай жұмсақтау бола ма, тез ішкілікке беріліп кете ма, анау өз өзін бағаламаса, халық бағаламаса, олар өз өзін тастап жібереді екен. Соны білдім да. Одан кейін жаңағы әншілер демекші, Қарақат та арнайы пост жариялады, Абай Бегей де арнайы пост жариялапты әлеуметтік желіде. Одан кейінгі реакция қалай болды? Бұл жерде енді Қарақаттың, жаңағы Абай Бегейдің жазғандарының бәрі дұрыс деп ойлаймын жалпы. Бұл жерде кері жауап. Иә, жақсы жауап. Бұл жерде оған мен ешқандай қарсы емеспін олардың жауаптарына. Өте керемет, жақсы жауап берген. Бірақ олар туралы Арман ешқандай кері қарап пікір айтып отырған жоқ. Ондай айтқан жоқ. Қарақат туралы, жаңағы Лұқпан, болмаса тағы Абай Бегей, олар туралы ешқандай жаман нәрсе айтқан емес ол. Айтқан жоқ. А бірақ жаңағыдай әншінің атын айтпады, белгісіз бір әншінің жаңағы жасаған иттігі туралы айтты. Бірақ оны
не кымат. Атын атап түсүн түстөгөн жок. Атын атап түсүн түстөмөдү. Ошондой бир иттик жасат дейт. Энди осыдан 10 жыл мурунга Нури Камалды айткан дауыс. Нури Камал, Камалыма. 10 жылдан кийинки Нури Камалды айткан дауысты айырмашылык байкадыңыз, э? Нури Камал, Камалыма. Айхадым я ол. Бирок онун энди уже голос кетип калган го энди. Ишип жүргөн адамда кандай көчөдө жаткан күтүм болмайт, иштең болмайт, күтүм жок. Энди алдагы убакта ол дауысты кайтадан кайтара албайды. Оган просто эмделе, дурустап жаңдай кичкене болсо да айтып өлөң айтып халыктын алдына чыга берүү керек. Эң биринчи. Жалпы Арман Кайназаровдун отбасы барбы негизи? Бала чага отбасы. Үйлөнгөн жигит па? Я ол Арман Кайназаров негизи 78-нчи жылгы мынау Кызылорда облусу не бар го мынау Казалы ауданынан сол жердин туумасы жалпы негизи өзү бирок онун отбасы бар 4 баласы бар айели бар анасы бар баурлары бар отбасы бар ауыл жакта ошо жерде осы калада ошо жерде шаңыракта турат шаңыракта квартирада турат Шаңырақта бір бөлме квартирада төрт баласымен жаңағы әйелі сөйлеп тұрады өздері. Яғни Арман әйелімен тұрмайды. Әйелімен тұрмайды, олар ресми ажырасып кеткен деп айтты. Енді мен ол жағын білмеймін, оның семейный проблемасын білмеймін. Енді сіз творчествоның адамысыз ғой, шығармашылық адамы, журналистсіз, продюсерсіз. Осы Арманның шығармашылығын дамытып, кішкене алда қарай жүргізіп, енді табыстау коммерциялық бағытта жұмыс істеу ой болды ма? Жоспарыңыз бар ма? Бар, бар. Менде жоспар көп. Ол Арман Кайназаровпен жұмыс істеуге, сонымен ары қарай дамытуға. Бұл жерде мынандай ғой. Біз қазақ негізі бір-бірімізді көре алмаймыз да. Бұл жерде жаңағы оғанда көптеген азаматтар шығып жатқан жер, жаңағы ой мен бүйтем, мен сүйтем, ақшасы бар, қалтасы бар азаматтар шығып жатқан жер. Сондықтан Арман қазіргі таңда ол екі ойлы болып жүр негізі. Не мен қаларын білмей, не аляққа кетерін білмей. Бірақ бұл жерде бір нәрсе бар да, бір нәрсе бар. Ол арманды қандай адам қолына алса да, оны шығу қиын болады негізі. Бірақ мен оған арманға айтып түсіндірдім, е, арман, сен ондай жасама, ондай иттік жасама. Сен екеуміз, сен басында бірінші сен осыдан 10 жыл бұрын, сен қайда қалды олар шығарам десе. 10 жыл жаттың ғой. Көшеде ішіп жүрдің, ана қылдың, соңғы 3 жылда баше көшеде қаңғып ішіп жүрдің, мына кешегі түрің мынау, енді сол кезде саған қарамаған адамдар енді саған қарай ма деді. Да? Енді сенің осындай қазір әлеуметтік желіде қазір танымал болып, көтеріліп атқан уақытыңда сен бәрі келіп атыр дедің. Да? Бұрын 10 жыл бұрын ән жазып берген адамдар да келіп атыр мысалға. Оның бәрі мен иттік көттік деп ойлаймын. Неге? Өйткені 10 жылдан бері жазып берген әнді шығармай, бұл әнді бағасын білмей, енді келіп алып, 10 жыл бұрын маған берген еді осындай ән, енді осыны шығарайын деп атырмын деген, бұл адамның құлағына кірмейтін нәрсе ғой мысалы. Ән деген жазылды ма, уақытысында шығу керек. Өзіңіз аузыңызда енді, нақты кімдер келіп жатыр, әншілердің атын атап түсін түстеп беріңізші. Мен көрдім, TikTok-тан да көріп атырмыз ғой енді, мысалы келіп атыр жаңағы ойбай. Жаңағы әншілер мен осыдан 10 жыл бұрын бізге ән жазып беріп еді, біз оны шығарайын деп жатырмыз, бүйтейін деп жатырмыз. Маған жазып жатқан саны көп. Маған бүкіл әншілер жазып жатыр. Қаншама әншілер шығып жатыр, келіп жатыр. Осындай болып жатыр жағдай. Кімдер хабарласып жатыр? Енді почти бәрі. Айтсаңшы енді бір екі үшеуін айтыңызшы. Иә. Ошым Ерболат хабарласты. Қай Ерболат? Шахизатпен өлең айтқан шүкімет. Ерболат Ержанбаев. Шахизадамен дуэт айтып жүрген. Шахизадамен дуэт айтып жүрген. Ол хабарласып жатыр. Абай Бегей звондады өткенде, соның есімізде, балдарымыз деп. Не дейді олар? Абай Бегейдің адамдары шықты. Осында өзіне сізбен жолығуға бола ма деді. Осында бір екі әнін алсақ бола ма деді. Олар шықты. Абай Бегейдің әнін айтты ғой. Содан кейін ол кісілер шықты. Яғни мына сіздердің жариялаған видеоларыңыздан кейін әншілердің арманға деген сұранысы жаңағы ұсыныстары артып бастады. Артып бастады, иә. Қазіргі таңда бір қазір көрсетпесем де болады, бір 500-ден астам адам хабарласты ғой.
500'den астам. Өнердің айналасында. Өнердің айналасында. Композитор бар, әншілер бар. Жаз ұмытпа қалдым мен пәленшенікімін, мен түгеншен адам едім. Осындай ән керек еді, Арман Қайназатпен қалай жолықсақ болады деп хабарласқан адамның саны көп. Шынды керек. Енді қараңыз, жаңағы творчестволық жоспарды айттым ғой, коммерциялық бағытта жұмыс жасау. Ендігі жоспарларыңыз қалай? Ендігі жоспарды білмеймін, бүгін жолығамыз дегенбіз, бүгін жолығамыз, енді көреміз, ары қарай Арман не дейді, өзінің ойы бар шығар, айтатын сөзі бар шығар. Енді екеуіңіздің қарым-қатынастарыңыз қазір супер, жақсы, иә? Қазірше, иә, қазірше жаман емес, бірақ просто мынау мен түсінбейтін нәрсем, араға түсіп отқан адамдар да. Онда дәл қазір Арманға звондап, бір-екі ауыз қалын біліп көрсек бола ма? Қазір Арманға звондап көрейік, Арман Қайназаровтың өзіне. Телефоны бар, номері бар, екі адамды. Бәрі бар, иә. Алло. Сәлем, иә, танып тұр. Алло, Ареке естіліп тұр ма? Иә, естіліп тұр. Иә, иә. Ареке, не болды? Қай уақытта жолығамыз? Қашығам мен, бір сағатта барамын ғой. А, онда мен сол Жандосова сайнада күтемін, иә? Иә, иә. Аха. Жақсы, онда Ареке сол жерде күтемін сізді. Давай. Аха, давай. Кім бар? Ешкім жоқ, өзім ғана ғой. А, давай. Аха, давай. Міне, біз дәл қазір Арман Қайназаровтың өзімен тікелей тілдестік, телефонмен. Бүгін, яғни, диалог болады, әңгіме болады. Нақты алдағы жоспарларыңыз, тағдырларыңыз шешіледі. Нақты шешіледі бүгін. Бірге жұмыс істейміз, не болмаса екеуміз екі жаққа кетеміз. Жақсы, Тимур, онда сұхбат бергеніңізге, уақыт бөлгеніңізге рахмет. Шығармашылық табыс тілейміз. Мүмкін Арман мен Тимур жақсы тандем тауып, шоу-бизнестің шыңына жетулеріңіз де мүмкін. Сәттілік. Рахмет. Жақсы. Жақсы, аха.